Қазақстандағы қызықты көңілді шаралар легі әлде жалғасуда. Бүгін біз Ел Сән журналының бюджетанғасына келіп қалдық. Олар бізді дәмді тағамдармен ғана емес, сонымен қатар тәтті тосын сыйлармен де қуантпақшы екен. Бұл таңның бізге не сыйлайтын дәл қазір ID Fashion-мен бірге білетін боласыздар. Бюти таңғас әлемнің 46 елінде өткізіледі, яғни Ел журналы шығарылатын елдерде. Біз де осы дәстүрді жалғастырайық деп, сән әлемнің сарапшылары мен табынушыларын шақырып, бюти жаңалықтар, тренд, мастер-класс жайлы әңгіме дүкен құрмақпыз. Бұл жүйе адамдар арасында жақын қарым-қатынас орнатуға мүмкіндік береді. Яғни мұнда бір нәрсені жай ғана оқи салмайсыз, керісінше маманға кез келген сұрағыңызды қоя аласыз. Біз бұл идеяны қолдаймыз, осындай таңғастарды жиі ұйымдастырсақ дейміз, бұл Қазақстандағы алғашқы бюти таңғасы. Бюро салудың өзі бір ғылым емес пе? Мысалы, жеңіл бюроны қайтып жасаймыз, оны тығыз бюроға қайтып айналдырамыз. Осының бәрін айтып түсіндіру, көрсету біздің міндетіміз. Және кімге қандай бюро жарасатын жөнінде де кеңес береміз. Бәрі тамаша болды. Әрқайсымызға жеке-жеке образ таңдап берді. Болашақта осы қалпымызды қалай сақтап қалу керектігі жөнінде айтқан кеңестері көңілінен шықты. ID Fashion-ды көріңіздер. Күніңіз сәтті өту үшін дәмді таңғас ішу керек. Ал ол сәнді болса, тіптен керемет. Күні бойы көтеріңгі көңіл күймен жүресіздер. Дәл қазір өтіп жатқан ерекше шара, табиетіңді ашып қана қоймай, табысты елдің таңы қандай болу керек екенін көрсетеді. Меніңше, бұл қазіргі таңда керек нәрсе. Күні бойы сергек боп жүресің, бір жағынан сөйлесесің де, яғни әңгіме дүкен қырасың. Әсіресе осы күндері бәрінің жұмыс басты екенін белгілі. Ал осындай таңғастар кезінде бәрімен кездесіп, сөйлесіп, көңіл көтересің. Сондықтан сәнді таңғас деген жақсы нәрсе екен. Маған бәрінен бұрын ұйымдастырушылық жағы қатты ұнады деп айталамын. Қолайлы уақыт, таңғас ішуге. Осымен жайлы жерде отырудың өзі тамаша, мұны ұйымдастырған кезде алдарына жан салмағаны көрініп тұр. Шын мәнісінде, мұның өзі үлкен еңбек. Таң атпай, бәріне үлгеру керек, қонақтарды қарсы алу керек. Мен ерекше сүйсіндім. Көптен көрмеген құрбыларымды көріп бір қуанып қалдым. Үстел басында тек косметикалық және сән әлемдегі жаңалықтармен ғана емес, сонымен қатар өз өмірімізде болып жатқан жаңалықтармен бөлісіп, сыр шерттік. Біраз таныстарыммен жаныма жақын жандарды жолықтырдым. Бәрінің қолдары бос емес, шаралары шаш етектен, жұмыстары көп. Сондықтан осы таңғаста қыздар болып әңгімелесіп, бір марқайып қалдым. Шара көңілімізден шықты, өту барысы ұнап жатыр. Мұның жақсы дәстүр болып кететініне сенеміз. ID Fashion-мен бірге сәнді болып жүріңіздер. Таң біртіндеп күнге ауысуда. Қыз ойнақтың алаңсыз қонақтары жұмыс басты бизнес вумендерге айналып, шаруаларын асығады. Ел журналы ұйымдастырған алғашқы сәнді таңғас ойдағыдай өтті десек әбден болады. Қызық бар жерде біз де бармыз. ID Fashion Real Emotions.